Сәлеметсіздер ме балалар? Шамын тірі болсаң адам болып, жүрмеймін бұл дүниеде жаман болып. Жатқаным көрде тыныш жақсы емес пе, жүргенше өмір сүріп адам болып. Өте жақсы, отыра беріңдер. Ал құрметті балалар, құрметті білім алушылар, біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өздерің көріп тұрғандай қыз жібек жыры. Және оқу мақсатымыз көркем шығармадағы кейіпкер бейнесін ашып, үзінділерді жатқа айту. Сондай-ақ бүгінгі сабағымыздың бағалау критерийлері көркем шығармадағы кейіпкер бейнесін ашып талдайды, көркем шығармадан үзіндіні жатқа айтады, кейіпкерлер бейнесіне өз пікірін білдіреді. Сабаққа дайынбыз ба балалар? Иә! Ал құрметті балалар, олай болса ең алдымен өткен тақырыбымызды еске түсіріп алайық. Олай болса, қазір сәлем хат әдісі арқылы мына жерде сендерге әр топқа жазылған хаттар бар. Осы жердегі өздеріңе жазылған хатты алып, сол хаттағы сұрақтарға мүдірмей жауап берсеңдер болған. Қане әр топтан 2 баладан шықсын. Жырда Төлеген кімнің қолынан қаза болды? Жырда Төлеген Бекежанның қолынан қаза тапқан болады. Өте жақсы. Дұрыс па балалар? Иә! Жақсы, келесі оқушы. Жырдағы кейіпкерлерді ата. Қыз жібек, Төлеген, Бекежан, Базарбай, Қаршыға, Сансызбай. Жақсы, дұрыс па? Иә! Жақсы, келесі. Төлеген шекті еліне не себепті жол тартты? Себебі Төлеген өз қалыңдығын іздеді. Өте жақсы. Ары қарай. Базарбай Төлегенге не себеп теріс бата берді? Себебі Төлегеннің жолға шығуына қарсы болды. Сондықтан теріс бата берді. Әрқашан қандай шара жасайтын болса, ата-анадан бата алу керек. Ал құрметті балалар, енді қазір бізде қабырғадағы роль әдісі арқылы кейіпкердің бейнесі мен іс-әрекетін ашып көрсететін боламыз. Ол қабырғадағы роль әдісін біз топпен орындайтын боламыз. Біз бағана сабағымыздың басында 2 топқа бөліндік. Бірінші топ қыз жібек, екінші топ Төлеген тобы. Сондықтан әр топ өзіне берілген атаудың дескриптормен таныстырып өтейін. Шығармадағы басты кейіпкердің сұлбасын салады. Яғни қыз жібек тобы қыз жібектің бейнесінің сұлбасын салады. Келесі, сұлба ішіне кейіпкердің мінезі мен бейнесін жазады. Сұлбаның сол жақ сыртына кейіпкердің іс-әрекеті жайлы өз пікірін жазады. Сұлбаның оң жақ сыртына кейіпкер бейнесі мен іс-әрекетін ашатын мақал мәтелдер жазады. Екінші топтың аты Төлеген тобы болғандықтан сендер Төлегеннің сұлбасын саласыңдар. Түсінікті ғой тапсырма? Балалар, болдық па тапсырманы орындап? Иә! Егер болсақ, бірінші қыз жібек тобының жұмысын қорғағанын қарай, осы жерде қыз жібек тобын тақтаға шықса, қыз жібек тобы. Қыз жібектің мінезіне қатысты сөйледі. Қыз жібек көркі сұлу шашып, ұзын бәрі бар. Ақылына көркі сайын көзі мөлді. Ай десе ауызы, күн десе көзі бар. Ал мен қыз жібектің істейміз сөзі қойды. Төлегенді алғаш көргенде қазақ қызына тән ұяңдық сапты. Жақсы. Ары қарай. Қыз көріліп, қыз көріліп, жүректі біз көрейік. Өте жақсы. Яғни Төлегеннің шекті еліне қыз көруге арнайы келгендігіне қатысты мақал жазып беріпсіздер. Жақсы, олай болса Төлеген тобы осы бірінші топтың жұмысын сендер қалай бағалайтын едіңдер? Ұнады ма қорғағандары? Жақсы, отыра алыңдар. Жақсы, олай болса екінші Төлеген тобының жұмысын тамашалау үшін тақтаға шақырамыз Төлеген тобын. Егер мінез емемесек, ол көрікті, тәуекелшіл, батыр, ержүрек және аттарынан қайтпайтын адам. Ары қарай. Төлегеннің іс-әрекеті жырдағы. Қыз жібекке ғашық болды. Төлегенге қыз көруге барды. Ғашық үшін бәр нәрседе дайын. Ғашық үшін бәр нәрсе дайын болу, яғни әкесінің теріс батасына қарамастан шекті еліне жолға шығып кетуі, ол Төлегеннің алған бетінен қайтпайтын адам екендігін білдіреді. Ары қарай.
мәтелдер енді төле. Қызы кім кім ішпейді. Жақсы. Әке көрген оқ жанар. Жақсы. Ары қарай. Ерім дейтін ел болмайды, болмаса елім дейтін ер болмайды. Жақсы. Өте жақсы балалар, енді осы екінші топтың жұмысына бірінші топ, яғни қыз жібек тобы қандай баға берер едіңдер? Өте жақсы. Жақсы, отырыңдар. Ал жақсы балалар, олай болса бізде келесі тапсырма. Бұл неліктен ең жақсы әдісі арқылы осы қыз жібек жырындағы берілген үзінділерді қазір жатқа мәнерлеп айтатын боламыз. Олай болса дескриптормен таныстырып өтейін. Шығармада ұнаған кейіпкерді атайды. Одан кейін жырдан үзінді жатқа айтады. Жырдан үзіндіні мәнерлеп жатқа айтады. Яғни бұл тапсырманы мүдірмей орындау арқылы сендер 3 балға қол жеткізетін боласыңдар. Ең алдымен өздеріңе ұнаған кейіпкерді атап барып өз өлеңдеріңді мәнерлеп жатқа айтыңдар. Мәнері барлығы есептелетін болады. Жақсы ғой. Кім дайын қане? Жырдан үзін. Өзі 14 жасында кемсінің өкшесі, қорын оқырмасындай, ақмаңдай шалпылдап, таңдай көзі жарқылдап, алтын шашбау шашында, қыз жібектің шаштары, қоғалы гүлдің құрағы, 8-5 ішінде қорлардың жаққан шырағы. Қаншыға топтарыңызға ереді, төлегенге келеді, келіп сөйлей береді. Ауыл алды белдейді, белден көшкен елдейді. 80 жігіт ішінде Базарбайдың баласы, төлеге мырза сенеді. Жинчау, төлегенге барып кел, тіліңді алса жүрмесін, ата-анасы бар мекен. Жал құйрығы сәй бекен, я болмаса Құдай-ау, қаңғырып өскен қылма екен. Атасын аты кім болар, анасын аты кім болар, сұрап келген жинчау, қандай заман кім болар. Ал балалар, енді бізде келесі тапсырма әрқайсымыз жеке дәптерге орындайтын боламыз. Бұл тапсырмамыз біздің кейіпкер әдісі деп аталады. Ол жерде ең бірінші дескриптормен таныстырып өтетін болсақ, жырда кейіпкердің қасиеттері қалай суреттелгенін анықтайды, кейіпкерлерге баға береді, кейіпкер бейнесін ашатын мақал мәтел немесе даналық сөздер жазады. Яғни өздерің қалаған бір кейіпкерді алып, ол мүмкін қыз жібек болуы мүмкін, төлеген болуы мүмкін, қаршыға немесе сансызбай болуы мүмкін. Сол кейіпкерді алып, кейіпкерге қатысты кейіпкердің бейнесін ашып, суреттеп, соған қатысты мақал мәтел даналық сөздер жазып, шағын мәтін құрастырып жазамыз. Түсінікті ғой? Жақсы, түсінікті болса дәптерге орындаймыз. Бекежан, ол жырда өзінің қорқақтығымен және сатқындығымен сипатталады. Бұл жырда Бекежан жағымсыз кейіпкер. Ол кейіпкер төлегенге ойламаған жерден сыртынан оқ атады. Бекежанға мақал мәтел біреуге ойламай ұсынсыз. Мен кейіпкер қатты ұнады. Ол осы өлеңге өте батыр, ержүрек, өнерлі жігіт болып сипатталған. Жігітке жету өнер де аз. Бек осы жырда сұлу, мінезі көркем мінезі қыз. Бұхардың гауһар тасындай ақ маңдай жалтылдап, алтын шашбау шашында. Қыз жібек жырда ең керемет кейіпкер. Қыз өссе елдің көркі, гүл өссе жердің көркі. Өте жақсы. Құрметті балалар, енді осымен ашық микрофон әдісі арқылы бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын боламыз. Яғни бүгінгі сабағымызға қатысты кері байланыс беретін боламыз. Алдарыңда тұрған микрофонды қолдарыңа алып, бүгінгі сабаққа қатысты өз пікірлеріңді айтсаңдар болады.